Дебат елі қоғамдық қоры пікір сайысты жаны сүйетін оқушылар мен студенттердің басын қосты. Бұған дейін сөз сайысы десе ішкен асын жерге қоятын жастар әр жерде өздігінше дайындалып жүрген. Дебат елі қоғамдық қоры тәуелсізім осы пікір сайыс қозғалысына белсенді қатысқысы келіп жатқан оқушыларды және тәлімгерлерді, студенттерді, педагогтерге бір бағыт беру мақсатында осындай ұйым ашып жатырмыз және де негізгі мақсатымыз осы қауымдастық өкілдеріне халықаралық принциптер мен стандарттарды сіңіру. Сөз сайысының басты мақсаты еліміздің білім ордаларында пікір сайыс қозғалысын дамыта отырып парламенттік пікір сайыстар технологиясын насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Дебат елі қоры 2026 жылы бас қалада пікір сайыстың Еуропа чемпионатын өткізуді жоспарлап қойыпты. Жақсы нәтиже көрсетіп оқ бойы оза шыққан жастарды сөз жарыстың ұлтаны саналатын Ұлыбританияға жібермекші. Дебат пікір сайыс Қазақстан үшін жалпы жастар үшін өте маңызды және де ол бағаланбаған деп есептеймін. Себебі пікір сайыс арқасында көптеген біздің тұлғалар қазақстандық ол Асхат Қанатұлы Аймағамбетов басқа да біздің кәсіпкерлер пікір сайыстан бастап өздерін көрсете алды.